Бір жерші олғарғыла, икіншісі таушының олты. Яңа ғасыр каналында шимбе сайын отнаның ең қойнар хитін сойлылар. Олар үшін тамашашы тауш бере. Бұ ғадәти рейтинг кына түгіл, оның нәтижесінде елінің ең популяр жерлары барлана. Қойнар хитта біріншілікні алған жершілар Бұлғар радиосы музыкаль премиясына ие болашақ. Мұннан тыш, башқа көрсеткішілер бойынша да сайлылар. Әйтік, ой дауамында, ел дауамында біз енді тамашашыларының сөзіне де құлақ саламыз. Эфирде ең көп сұралған жерлеріні барлаймыз. СМС сұрау үшін де, хаттар үшін де қойсы жерлеріні сұрайлар. Оларға да, оларын да көзетіп барамыз. Венера Ганиеваның оқушысы Азат Абитов милли премияда икінші тапқыр қатнаша. Ол Шылпан Зинатуллина һәм Нәкия Есіпова иҗат иткән «Кем-кемне ғафу итәр» җырын башкара. Ишеткән бар, мине «Җавапсыз мәхәббәт җырчысы» дип әйтәләр иде. Нишләп? Минем җырлар шундый. Менә җырлар «Кем-кемне ғафу итәр», «Онытыл», «Сиңа тагын мин бер киләм әле». Мәхәббәтем, кайдасың син, кайдасың син. Расим Низамов, Илназ Бах, Ришат Тахватуллин, Алсу һәм Азат Фазлыевлар һәм башкалар. Олар Қойнар хит проектында төрле ойларда жиңе. Демек, алтын йылдызға туры йылдан баралар. Бу исемлекте тагын кемнәр булуын тамашачы 9 декабрь кичендә пирамида күңел ачу үзәгендәге зур концертта беләчәк. Ләйсән Сабирова, Зилә Сиддыкова, Айгөл Бәдретдинова, Яңа ғасыр каналы.